Тағы да ауыс түйшенді. Басқа жұмысқа ауысуына байланысты Нұрғали Әшімов Қазақстан Республикасындағы қоршаған ортаны қорғау министр қызметіне, Сергей Дьяченко Ақмола әкімінің қызметінен, Бақытқожа Ізмұхамбет Батыс Қазақстан облысының әкімі қызметінен, Оңалсын Жұмагек Жоғарғы сот кеңесінің төрағасы қызметінен, Қайрат Қожамжаров экономикалық қылмысқа және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің төрағасы қызметінен босатылды. Сонымен қатар, басқа жұмыс ауысуына байланысты Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Берік Имашевтің өкілеттілігі тоқтатылды. Ал Сергей Кулагин парламент сенатының депутаты болып тағайындалды. Ол Қостанай облысының әкімі қызметінен босатылды. Мемлекет басшысының өкімімен Қазақстан Республикасындағы президент әкімшілік жетекшісінің орынбасары Талғат Донақовқа Қазақстан Республикасы жоғарғы сот кеңесі төрағасының міндетін уақытша атқарушы күтілді. Мемлекет басшысының өкімімен басқа жұмысқа ауысуына байланысты Серікжан Қопаев Қазақстан Республикасының президент әкімшілігінің мемлекеттік бақылау және аумақтық ұйымдастыру жұмысы бөлімінің меңгерушісі қызметінен, Ерсұлтан Бектұрғанов президент әкімшілігінің мемлекеттік қызмет және кадр саясаты бөлімінің меңгерушісі қызметінен босатылды.